Қарағанды индустриалдық университетіне қош келдіңіздер! Біз тау-кен, металлургия және химия өнеркәсібі, энергетика, IT, машина жасау, көлік және құрылыс, экономика және бизнес салалары үшін кадрлар дайындаймыз. Біздің профессорлы оқытушылар құрамы жоғары білікті. Университеттің заманауи материалдық техникалық базасы мен дамыған инфрақұрылымы бар. Шет жерден келген студенттерге арналған екі жатақхана бар. Университет халықаралық академиялық ұтқырлық бағдарламасына қатысуға кең мүмкіндіктер ұсынады. Серіктес университеттермен алмасу бағдарламасы, қос диплом бағдарламасы жүзеге асырылады. Университетте жастар ісі жөніндегі комитет, студенттік парламент, пікірсайыс клубы, старосталар кеңесі, волонтерлер орталығы, КВН лигалары, тоғыз бағыт бойынша тегін спорт секциялары жұмыс жасайды. Университет жұмысқа орналасуға, практика мен тағылымдамадан өтуге, жұмыс берушілермен кездесуге көмектеседі.